Елімізде қант диабетіне шалдыққандар саны күрт өскен. Әсіресе бұл аурумен әлек болғандардың дені 40-тан асқан азаматтар. Бұлай жалғаса берсе ақыры неге апарат? Тілшіміз Дәрбек Бақытбектің бейнематериалы. Жатып алып шеу шаңға шайлы болғанмен ағзаға ауыр. Себебі ақылаттылардың айтуынша шантайып шелінген ас дұрыс қорытылмайды. Адамның артық салмақ жинауына әсер етеді. Ал артық салмақ айықпас ауруға шалдықтыру мүмкін. Енді кринолог Жамила Кумарованың айтуынша ол күніне 30-дан асы науқас қабылдайды. Қаралуға келгендердің көбісі 40-тан асқан азаматтар дейді. Әрбір адамның өзі өзінен зависит. Если ол кісі біздің врачтардың айтқан уақытында қабылдап, дәрілерін, берген дәрілерін қабылдап тұрса, уақытында келіп тұрса, онда асқыну азаяды. Артық салмақ қосып, қант диабетіне шалдыққандардың бірі Биғайша. Ол бұл аурумен әлек болып келе жатқанына 7 жыл. Алғашында байқамадым, арнайы дәрігердің қарауынан соң білдім. Бірақ әлі сен алмаймын, дейді ол. 6 жылдың аяғында скрин өтіп, сол жерде сақырдың өлшемі 8-ден асы 10 болған бірінші рет тапсырдым ғой, енді қорқып қалып. Сонда байқадым, скрининг өтіп жүргенде. Содан бірден маған не берді, диета, солай травы деп. Сон болмағасын 7 жылдан бері учетті тұрам. 7 жылдан бері. Сол екінші тип-тип сол кезде қойды. Қазір халықтың көбі тез дайындалатын өнімдермен энергетикалық сусындарға құмар. Оған түрлі дәмдеуіштер қосылғандықтан ол семіздікке әкеледі. Келген алатын тамағымыз міндетті түрде қантын азайтуымыз керек. Сондықтан да біз көбінесе жасыл көкеністерді, жеміс-жидектерді, яғни өсімдік тағамдарын көбірек тұтынуымыз керек. Және өсімдік тағамдарын көбірек тұтынумен қатар біздің тағамымызда дұрыс пайдалы өсімдік майлары көбірек болу керек. Ресми деректерге сүйенсек, 2006 жылы елде 151 мың науқас болса, 2013 жылы 225 мың адам тіркелген. Ал қазір бұл көрсеткіш 400 мың шамасында. Дәрбек Бақытбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.